Ал Күлтаусар, ертегілер еліне қалай келгенің туралы айта бер. Балалық шағың жайлы естігім келіп тұр. Суға тоймайтын қомағай болған шығарсың сірә. Менің әкем балықшы болған екен. Теңізден балық аулап, оны базарға өткізіп, пұлдап күнін көріпті. Бір күні әкемнің құрған торына балықпен бірге алтын айна оралып шығыпты. Айнаға қызыға қарап отырған әкеме теңізден алтын шашты сұлу қыз шығып, Ей, адамзат, сенің қолыңдағы айна менің затым еді. Шашымды тарап отырып, түсіріп алған едім. Мен су патшасы Сүлейменнің жалғыз қызы боламын. Маған әкем, өзіңді алғаш көрген адамзатқа тұрмысқа шығасың деген еді. Енді мен сенің қалыңдығың боламын. Әкем қыздың сұлулығына тәнті болып, қуана келіседі. Бірақ сұлу қыздың тағы бір шарты бар екен. Сен менімен бірге теңізге түс, әкемнің ақ батасын алайық. Мен саған су астында дем алуға мүмкіндік беретін сиқырлы жүзік сыйлайын. Осылайша әкем қызбен бірге су асты патшалығынан бірақ шығыпты. Сүлеймен патша үлкен той жасап, қызына ақ батасын беріпті. Бақыттан басы айналған әкем сол қызбен бір жылдай теңіз түбінде өмір сүріпті. Бірақ жер бетіне деген сағыныш әкемнің жанын мазалай беріпті. Ол қыздан еліне қайтуға рұқсат сұрапты. Қыз қимаса да жылай-жылай келісімін беріпті. Ол кезде менің анамның аяғы ауыр екен. Әкем жер бетіне шығып көңілі жайланған соң қайтадан өз кәсібіне кірісіпті. Бірақ күннен күнге су патшалығындағы сұлу жарына деген сағынышы басым бола бастапты. Күндердің бір күнінде әкем теңіз жағасында қалың ойға батып отырса, алыстан толқынмен жүзген алтын сандық көрініпті. Әкем сандықты алып, ашып қараса, ішінде бір нәресте бар екен. Сәбимен қоса асыл заттар, маржан тастарға толы сандықтан орама хат табылыпты. Хатта Сүлеймен патшаның қызы бұл бала әкемдікі екенін айта келе, сәби адамзаттар арасында әкесімен бірге өссін деген ойын жеткізіпті. Сол сәби мына алдарыңда отырған мен боламын. Қандай әдемі де қайғылы оқиға. Әңгімең аяқталды ма, әлде жылай берейін бе? Жоқ, менің әңгімем енді басталды. Әппәсе, ең қызықты жеріне келгенде аяқталып қалды ма десем? Сонда сен су патшасы Сүлейменнің немересі болдың ғой, солай ма? Иә, сондықтан болар, қанша су ішсем де шөлім қанбайтыны. Сонымен мен де өсе келе әкеммен бірге балық аулап, базарға барып жүрдім. Ұстаған балықтарымызды пұлдап, азық түлік алып қайтатынбыз. Бір күні сол базарда мынадай қызықты оқиға болды. Ой, халайық! Дәл қазір қымыз ішуден мешкейлер жарысы басталады. Бір ділдә беріп қатысып, 10 ділдә ұтып алуға мүмкіндігіңіз бар. Ешкім де ұтылмайды. Бір ділдәға қанша қымыз ішемін десеңіз де болады. Кәнекей, жақындаңыздар. Бал қымыз ішкен де арманда, ішпеген де арманда. Әке, мен қатты шөлдеп тұрмын. Маған бір ділдә беріңіз, 10 ділдә етіп қайтарамын. Балам-ау, ары кетсе 5 кесе ішерсің. Қымыз су емес қой. Әке, маған сеніңіз. Жарайды, мәнеке. Ей бала, бізбен жарысқан не тенің, әлде ақшаң көп пе? Қадысса несі бар, баланың бетін қайтармаңыз. Әкел ақшаңды, ал халаяқ, енді бәске ақша тігіндер. Кім жеңеді екен? Әке, маған сеніңіз. Ей, маған қарамайсың ба? Ей, балаға сенгенің не? Жұмысың болмасын. Бұл менің балам. Ал балам, кедейдің бір тойғаны, шала байығаны іске сәт. Қымыз таусылды. Қымыз, қымыз сатамын. Бер әкел қымыздың бәрін. Қарны жарылғанша ішсін. Бала емес, құдық қой мынау өзі. Анау екеуі жарыстан шығып қалды. Ал мен болсам базардағы барлық қымызды тауысып, жеңімпаз атандым. Ұйымдастырушы әкеме жылап отырып, бар ақшасын санап беруде. Қымыз ішейін десе, түбінде бір-ақ тамшы қалыпты. Жарайсың балам, мына түріммен тең бір көлдің суын бір өзің тауысып қоярсың. Бүгіннен бастап сенің есімің Көл Тауысар болады. Көл Тауысар! Көл Тауысар! Жүре ғой, Көл Тауысар. Мына ақша бізге көпке дейін жетеді. Жаңа қайық ау сатып аламыз. Бір күні егіз алқабынан өрт шықты. Жұрт алаулаған жалынға жақындай алар емес. Япырай, енді қайттік. Өрт шықты. Еңбегіміз зая кетеді болды. Сөндірмесек биылғы астықтан айырыламыз. Қалай күтеміз? Балам, балам, бидай егістігі өртеніп жатыр. Бір амалын таппасаң, биыл бүкіл ауыл аш қалады. Мен орнымнан атып тұрып, ауыл маңындағы көлдің жартысын ішіме жұтып алдым да, өртеніп жатқан егістікке жүгірдім. Ішімдегі судың бәрін жанып жатқан егістікке бүркідім. Өркенің өссін, балам. Ел ризығын сақтап қалдың. Мың алғыс саған, Көл Тауысар. Жақсы түсіріліпті. Бұл жастау кезім ғой. Ол кезде шашым қалын, бұйра болатын. Ал қазір міне. Өсіп қалды ма не? Жоқ, ұстарамен алдырып тастаған. Ерте, ерте, ертеде, ешкі жүні біртеде, ертегі айтып бермесең, ұйықтамайтын еркелер. Сандығымды сиқырлы сендерге арнап ашайын. Сандық толы ертегі, шашу етіп шашайын. Теледидар төрінде, төрінде, ертегілер елінде, елінде. Балаларым сендерде, сендерде, ертегі айтып беріңдер. Тау көтерген толағай, жолбарыспен алысқан, көл тауысар қомағай, теңізді ішіп тауысқан.